Елін сүйетін патриоттар үшін Ақ жол партиясы арнайы акция ұйымдастырды. Бүгіннен бастап партия сайтына Қазақстанның ең әсем жерлерін паш ететін, не патриоттық мағына беретін фотосуреттерді жөнелтуіңізге болады. Шара тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына орай республикалық көлемде өтеді. Бұл суреттер арқылы елдегі ұлтжанды елшіл азаматтарды айқындайтын жоба, дейді партия белсенділері. Байқау осыдан 3 күн бұрын жарнамаланған. Оған қатысты ниет білдіргендер қатары көп. Фото байқауға жұмыстарды қабылдау бір айға созылады. Одан кейін 10 күннің ішінде әділқазылар алқасы жиналған суреттерді жан-жақты талқылап, ең үздігін таңдайды. Жас жағынан да, не жағынан да ешқандай не қойылмайды, шектеу қойылмайтын, қолынан іс келетін, сурет сала білетін азаматтардың барлығы қатыса алады деп ойлаймыз. Оның барлығы тақырыптың негізгі мақсаттарының барлығы біздің сайтта жарияланады. Соған қатысуға барлықтарыңызды шақырамыз.